халықтың денсаулығын тағам арқылы таралатын қауіпті аурулардан қорғау. Бүгінде әлемдегі ондаған елге тауарларын экспорттап жүрген қазақстандық өндірушілерге сыртқы нарықтың қатаң талаптарына сәйкес болуына мүмкіндік беру. Қазақстанның басқа елдерден жеткізілетін өнімдерді бақылау мүмкіндігін арттыру. Бұл президент жолдауында жүктелген міндеттер. Сондықтан ветеринария саласында реформалар жүргізілуде. Қандай нәтиже беріп жатыр? Тілшіміз тарқатсын. Мал шаруашылығы мен ветеринария ауыл шаруашылығы саласының ажырамас бөлігі. Бұл құрылымдарды тұрақты дамыту және қолдау басты міндеттердің бірі. Қысы жазы төртіліктің соңында жүрген мал дәрігерлеріне не мәртебе, не мардымды жалақы жоқ. Сол себепті бұл салада еңбек етіп жүрген мамандарға қолдау көрсетілуі тиіс. Сфера ветеринарии требует поддержки. Ветеринария саласын қолдау қажет. Бұл туралы мемлекет басшысының 2021 жылғы жолдауында айтылған еді. Содан бастап осы бағытта түрлі реформа қабылдануда. Жалпы халықтық жоспар құрылды. Содан бастап қазірге дейін түрлі өзгерістер енгізілді. Ветеринарлардың еңбек жағдайларын жақсарту бойынша тұрақты жұмыс жүргізілуде. Мысалы, қазір әр мал дәрігеріне фермалардағы малдың белгілі бір санын бекіту туралы мәселе қарастырылуда. Бұл ең алдымен жүктемені біркелкі бөлуге, сондай-ақ жалақыны арттыруға ықпал етеді. Одан бөлек, биыл 20 қызметтік автокөлік сатып алынған. Данные автомобили необходимы для оперативного решения. Бұл көліктер жедел қызмет көрсету кезінде өте маңызды. Мемлекеттік тапсырысты да уақытылы орындауға көмектеседі. 2022-2024 жылдар аралығында көлік бөлшектері, компьютерлермен қатар дезинфекция заттары, мал дәрігерлері үшін хирургиялық құралдар, арнайы киім мен аяқ киімдер сатып алынды. Айта кетейік, үкімет қаулысымен бұған дейін ветеринариялық қызметті күшейтуге резервтен 3,8 миллиард теңге бөлінген болатын. Қаражат зертханаларда дәлдігі жоғары құрылғымен және халықаралық ережелермен талаптарға сай келетін сұйық хроматографпен жабдықтауға бағытталды. Бұл ветеринария саласында дәл және нақты зерттеулер жүргізуге мүмкіндік беріп, елдің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Гүлім Қажымқызы, Әлібек Сұлтанов, Қостанай, телеарнасы.